Лондонда қазір еліміздің 200-дей спорт жанкүйері жүр. Кешегі өткен салтанатқа қазақ спортшыларымен бірге олар да куә болды. Лондондағы орталық стадионда өткен рәсімді әлемнің әр қиырынан барған 80 мың көрерменмен бірге Қазақстаннан аттанған топ та тамашалады. Олардың үлкен шаралардан алған әсерлері қандай? Жанкүйерлердің бағасын біздің осы елде жүрген тілшіміз сұрап білген еді. Жайнагүл, сіз эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Олимпиаданың ашылу салтанатын әрлеу атақты режиссер Дэнни Бойлға жүктелген міндет. Бірақта бұл салтанатқа негізінен Дэнни Бойлдан бөлек үлкен шығармашылық топтың қатыстырылғаны көрініп тұр. Бұл Ұлыбританияның атақты этнографтары және тарихшылары. Ұлыбритания өзінің тарихында дүбірлі спорт додасын осымен үшінші рет өткізіп отырса, бұл жолы тарихи деректерді көбірек келтіріп, тарихи тұлғаларды барынша дәріптеуге тырысқан. Қарапайым қатардағы ағылшындардың тұрмыс тіршілігі, спортқа деген сүйіспеншілігін беруге де ұмтылыпты. Олимпиаданың ашылу салтанатына барлығы 500-дей қазақстандық қатысты. Бұл елден келген спортшылардың ет жақындары мен жанкүйерлер, солардың бірін сөзге тартқанды жөн көрдік. Рамазан Қонысбекұлы, жалпы олимпиаданың ашылу салтанаты сіздің көңіліңізден шықты ма? Әрине, кешегі ашылу салтанаты бізге өте үлкен өрнекті мәселе. Біз 2011 жылы Азиада ойындарын өткіздік, 2017 жылы универсиада қысқы студенттік ойындарын өткізуге дайындық жасап жатырмыз. Бізге ең бастысы осы ұйымдастыру әрекеттері қандай қай дәрежеде өткен екенін білдіріп, соны көріп, содан үлгі алып, бізге өзіміздің жасап жатқан жоспарымызға енгізу мақсатпен келген болатынбыз. Сайыстың ауқымын айтпағанда, жалпы мазмұндық тұрғыдан әрленуін 2011 жылы бізде Астана қаласында өткен қысқы Азия ойындарымен салыстыруға келе ме? Тікелей салыстыру ол дұрыста емес шығар, бірақ ұйымдастыру мәселелері бір-біріне келеді. Әрине, біздің де 11 жылы өткізген Азияда ойындарымыз үлкен дәреже алды. Келешекте универсиада өткізген соң біздің де мақсатымыз олимпиада өткізу, сол себептен осындай үлкен жиындарды, олимпиада ойындарын көріп, содан үлгі алып, біздің жоспарымызға енгізу біздің де тікелей мақсатымыз. Әңгімеңізге рахмет. Жалпы бұл жолғы олимпиада ойындарына барлығы 10,5 мың спортшы қатысып жатыр. Әлемнің 207 елінен, барлығы спорттың 26 түрінен 302 жүлде сарапқа салынады. Сөз кезегі Астанадағы әріптестерімде. Рахмет, Жайнагүл.